Сәлем достар, мейман. Біз бүгін қанша видео болғанын өзім санағым келіп тұр. Біз бүгін бір үй саламыз. Новый бір мир, міне. Ең жаңа ғана кіріп отырмын. Вообще, достар. Системасы дәл осындай болып шығады да. Келесіңдер, мынаған кіресіңдер. Мынандай болады, не істейсің деп. Осыған кіреміз. Мынаған пайда болды, общем. Енді мынаған білесіңдер, мынағындай. Сәлем дейміз. Қозғалады әртүрлі қимылдармен. Мен дегенім қазір таза компьютерға ұқсайды, бірақ қателессеңіз телефонмен ойнамайды. Қазір өте қызықты видео болады. Өйткені ана жақта зомбилар өте көп болады десе болады. Аз ғана зомбилар жүреді осыдан. Көп зомби көрмейсіңдер. Өйткені мынаған қойған жоқпын. Ой, сынып қайтты. Өйткені мен мынаған қойған жоқпын. Мынаған қойған жоқпын. Ең соңғысына. Мен соңына қойсам, зомбилар шақтардан ба көп болады сондай. Настройка орысша емес тіл негізі. Орысша қылғым келмейді. Сложный демейді. Мен бір нәрсені ұмытып кеттім. Азық. Не, английский бір нәрсе деп жазылып тұр. Оқу айтып жіберіңізші артында комментарий. Сіздер лайк басып подписчик етсеңдер, мен де сендерге подписчик, лайк дегенді салып кетемін. Және басам, подписчик, лайк сендерді басамын. Ай, ай. А, тоқта. Достар, қазір ана жақтағы не? Бір сундук көрдім, достар. Сундук бар осында. Ана жақта бір сундук көріп қалдым. Оған да сундук қойған. Оның ішінде не бар? Ана жақта бір сундук көрдім. Мынандай ішіне кіріп көрсетейін бе? Іші әдемі көрінеді. Кішкене деген әдемі. Дегендей. Біздің творческий видеоларымыз бар. Бірақ мен бұл кезде тек қана выживаниямен ойнайтын боламын. Дегендей. Өйткені мен бүгін күнге творческий істемейтін болдым. Келесі видеода мың ба сондай бір 29-ға жеткен кезде уже творческий мен істеймін. Каждый менде 100-ақ подписчик. Осы лайк басып кетіңдер, подписчик етіңдер дегенім. Көрдім. Сундук көрдім. Қай болып кетті. Келіңді. Істегің келмесе осыған кіресің. Ана, Нора деп жазылып тұр. Соған кірісті. Қараңдар. О, сундук. Мен жаңа көргенім осы. Мә, бір бас киім. Кирка. Ағаштар берді бізге. Мүлденде. Міне, алып алайық. Осылайына. Мынаны білесің бе? Мынаны білмейсің. Келіп кетті. Бұл енді бізге қазірге бұл енді қажет емес, сонда да тұра берсін. Мына сундукты сындырлап қойдық. Өте қажет зат бізге. Шамалы болса да мынаны салып қойдық. Тағы да бір екі броня жасадым. Енді шахта бар ма осы маңда? Негізі. Алдағы уақытта железо табармыз. Көмір дегенде. Осы жер. Міне нелер бар? Осы бір телефон бар. Сол мейірдің ішіне бір сан жері. Вообще көмір железо таппайсың ғой. Творческий ойнамас. Выживание ойнап шаршадым енді ойнағым келмейді. Жаңа не салу керек, санын қойдым. Бірақ ойнамаса заттар өте көп шығады. Шахта деген ана жақта жүреді, тұрады, яғни жүрмейді ол. Қозғалмайды ол. Мынандай сурет мына жерде тұру үшін, мына жерде компьютер жақта тұрғызғыларың келсе, дәл осындай болып былай істеңдер. Бұның құпия сыры мынандай. Мына видео. Рокет. Міне. Мынандай. Үй жерде ана жерде қатып қалды. Көрдіңдер ма? Осындай болып қалады. Ал мен осы олай басқаша болған өзіме ұнайды. Достар, тек сендер көрсеткім келген. Сендер таңғалма. Оны біле ма, білмей ма? Негізі оны өзім де білмеген бұрыннан бері. Осыны бір күні бастым осыны. Негізі ол орысша болған. Ал мен қазақшадамын. Енді орысша видеоларды ондай қатты көрмеймін. Яғни русский. Русский дегенді білетін шығарсыңдар. Орыстар, ағылшындар, яғни английский, итальянский деп қоясың. Сондай тілдерді қоюға болады, бірақ мен түсінбеймін. Сонда ағылшындар оқи аламын. Мынау енді, мынау оқып үлгермейсіз. Симилас, симилас. Мен дұрыс оқыған жоқпын. Өйткені мен неге дұрыс оқымайсам, анау өйткені біртүрлі дұрыс көрінбейді, үлгермей қаласың. Дұрыс оқыса мен дұрыс шығар, бірақ өзімді дұрыс оқимын сенім болып тұрған жоқ. Мынаны алып алайық. Мынау өте қажет. Бір алып сүтке жеткізіп тастаймыз. Иә. Мынау қайдан жүрміз? Жаңа не екен ғой? Бәлкім неге менде көк киім? Менде аз еді ғой. Екі алпыс төрт. Онда біз көп заттар жоқ. Шақты тауып алу керек бір жерде. Достар, мен ше, былай сеніп тұр мына жерде. Мынандай жерлер бөлек шатқа болмаса, кете береміз, кете береміз. Мен тек выживаниеді ойнаған адам. Үйін ойнататын соң, кирка новый жоқ, ешкім қолданбаған. Осылар жақсы екен, сондыққа салып қояды. Бізге арнайы. Анау не? Ой, блок бата. Ондай блок маған қажет емес. Одан кейін ана жаққа барып орманға кеттік. Дінде қорыққандар үй салғыларың келсе мен ақ көрсетемін. Майнкрафт үй салу дегендерден. Менен көп минуттық видео түсірейін деп отқан жоқ. Өйткені мен сандалып ары бері жүрмін. Ары бері жүргім келмей тұр. Фильм дәл қазір бітіп тастағым келіп тұр, бірақ жоқ. Бірақ бітіп тастамаймын. Сіздер іштеріңіз пысып өлесіздер. Міне былай да шешкен болатынмын. Кәдімгі ондай ағаштармен жасаймын. Өзіме қажетті ағаштармен жасамаймын. Өзіме қажет емес бір ағаш бар ана жерде. Сіздерге тағы бір нәрсе көрсетемін. Қайтадан кірейік. Ішіне кіресіңдер. Міне. Міне осыны білесіңдер. 1.15-те кәдімгі Майнкрафт істеле бермейді. 1.16 деген Майнкрафт істеледі. Телефонда ойналатын. Мен 1.16 негізі басқа басылмаған еді. Мен сол басылмаған соң қайтадан басқа түрлерін бастым. Енді басылмаса енді басқаларын басында ана ойнамай шығып кете берсе, өздерін ұнамады деп өшіріп тастай берсіндер. Сосын қайтадан басыңдар. Басқа бір 16 бар. Кім бар? Мә. Түк көрмейді, маған көрінеді, бірақ сендерге. Түк жоқ қой мына жақта. Кірмей ақ қояйыншы, қорқынышты екен. Ештеңе жоқ. Осыны осылай осы жерге шықтым ба? Осылай жүру керек. Осындай басқа мері алған. Ит орманда достар. Итім тез қасқыр десе. Вот. Осыдан осы мері тиіседі. Бірақ мына корова тисе ме? Осыны деген. Бір удардан өлтіремін оны. Қалаған. Мен мынаны. Мынаны неге алып алмай? Мынаны неге ағаш шаппайды? Көп ағаш шауып алайыншы, вообще. Достар. Достар, мен көп нелер жинаған жоқпын. Тоғызақ. Ағзақ қана. Екі мен верстак жасаймын. Міне тағы да азан қылып жіберу керек. Негізі мен былай осылай істей саламын. Өзіме жақсы тез жасасам болады. Өзіме осылай азан қылмасын десеңіздер, лайктар келіп бәрін істеп кетіңдер. Осы кездерде мен 1.16-да ойнаймын. Қара. Достар ше, осыны ең жақсы көретін каналым басым. Армани, Майнкрафт қазақша Армани. И зомби икрада да ойнайды. Қызықты ойындарды көп ойында ойнады. Менің көруімше көп ойындарды білемін, солар қарасам, соларды ойнаған. Онда көп ойын емес. Міне қана. Неге осылай жүрмей? Неге ана осылай жүзіп-жүзіп жүре беремін? Одан орманға бармаймын. Тез етпесем, мына жерде қараңғы батып кетеді. Тағы да жүремін сосын. Азан қылып шаршап. Міне. Ой. Ана жаққа жүзіп барамын ба? Тағы жүзу тез бірақ. Мына жақтан мына төбеге міну керек. Сол кезде ғана мына жеріне басқа жер тапқан дұрыс. Ой. Қайттан. Тез мінеміз, мінекей. Мә. Сондай енді. Бар Майнкрафт. Мына қалай болып салу керек екенін көрсетемін сендерге. Негізі видео түсіретінде соны. Мына сиыр. Есік бөлмеге аяқта шыға беремін. Мынау қандай елес? Творческий істеп көрмесем. Негізі бірақ оны істеуге болмайды. Кеттік выживание. Жоқ, міне қайта теңіз. Бұл қалай теңізге айналып шыға берді? Сонда біз бір жағалауда өмір сүреміз. Осы маңайда бір арал болу керек. Осы маңайда емес, енді теңіз жақтарына. Барлық жері айналсам, осы жерге шыға беремін. Иә, сонысы маған ұнаған жоқ. Яғни, міне уже қайтты мына жерге. Мен оны білмейді екенмін. Негізі достар, мен енді қызыл түсті диван жасаймын. Қып-қызыл түсті ақ жасағым келмейді. Түрлі дивандар бар. Міне. Міне. Қараңдар. Қайда кетті диван салатын жер? Осы жерде көрмейсің түк диванды, е? Ой. Шынымен. Мынау болмаса енді. Мүлде мынандай міне көрдіңдер ме? Мынандай, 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 мынандай. Біреуін алайыншы осы. Верстаксыз қиналатын болдық қой. Бағанадан бері алмай отыр. Бізде мынандай. Енді бір заттар жасаймын деп едім сіздердің қастарыңызда. Сіздер іштен пысып өткен шығар. Кнопка жасағаншы. Үйіме қашты. Ей, мен кнопка жасаған жоқпын. Не бар жасалатын маған? Ештеңе жоқ па? Мынау бар. Осы өте қажет. Ештеңе істемей басқа. Мыналар енді істеледі дейді. Мына есікті алмаймын. Кеттік онда. Ай, тоқтай. Балғы жасайшы. Балғы жасауға болмаған шығар. Міне, шын айтсам сендерге. Балғы жасай салайыншы. Болды. Қайтадан кірейік. И одан не жасайтынымызды қараңыздар. И топорчик. Болды. Мынаны алып алайық. Кеттік осы ағаш табуға. Онда мен іске кірісемін. Келесі видеода мен үйім салатын шығар. Бүгінгі видеода үйім салам ба, салмам ба? Соны комментарий шешеді. Ол мына ағаштан жасаған дұрыс. Қайын ағаш па, мына аты не өзі? Арман елі көр, атын ұмытып қалыппын. Емен емес, мен айтайын. Емен деп жүрсем, мына басқа бір ағаш. Емен деп ойладым. Қазір емен емес екен. Неге тұрған нені? Оны түсіндірдіңіз. Негізі мен бұны айта аламын. Еріп тұр. Аше, еріп тұрған не екенін айтайсыңдар. Ол мод қосылады. Ана есіңдері тұрып жатыр. Оны мына бір қызылды баспаңдар. Сол қызылды бассаңдар ше, не болатынын айтайсыңдар. Мод қосылмайды. Яғни скин. Міне, мынау бағана соны. Жоқ, осында дәу екен мыналар. Дәу аралда жүрміз. Жақсы арал өзі. Осыны, осы аралға маған қосыла аласыңдар. Бірақ соның өзін мен табу оңай деп ойламаймын. Өйткені мен алысқа сендерден гөрі. Булыжник. Өзіне қажет кирка жасау. Булыжникті топыр жасауға керек екен. Железо шығып қалса. Железо шықпайтын шығар. Олай шығады деп ойламаймын. Шықса нормально. Осы тау биіктігі біртүрлі екен. Әр жақ әртүрлі. Олай салады. Енді сендер мынандай суреттен дәл ортасы тұруды білесіңдер. Өзім тауып алдым. Оны менен көрмесін де, басқалардың көреді деп ойлаймын. Олар көрсетпейді. Және көрсететін де бар шығар, бірақ оны көп деп ойламаймын, достар. Өйткені де мен деген адамдар көрген жоқ.